16 жасқа толған балаларға арналған. Жазғы демалыстар аяқталып, оқу жылы бастауын алды. Биыл өңірімізде 17 мыңнан аса бүлдіршін алғаш рет мектеп табалдырығынан аттады. Бірқатар қала мектептерінде қосымша ғимараттар ашылуда. Жаңа оқу жылында тағы да қандай жаңалықтар бар және атқарылатын жұмыстар қанша? Осы сұрақтар төңірегінде бүгін кеңінен жауап іздейтін боламыз. Ол үшін студия төріне арнайы сала мамандарын, бөлім басшыларын шақырып отырмыз. Армыс Ардақты ағайын тікелей эфирде, өмірдің өзі тізгінде Дәулетхан Мұратұлы. Құрметті студия меймандар, қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Кеш қайырлы болсын. Жалпы әңгіменің ауаны жалпы болатын бүгінгі осы оқу жылына байланысты. Яғни біз 3 ай каникул жаз өткеннен кейін жыл сайын жаңа оқу жылы басталады және әр жаңа оқу жылында бір жақсы жаңалықтармен қауышып жатамыз. Я болмаса әлі де шешілмеген бір түйткілді мәселелердің шешімін таппай жатамыз. Осы мақсатта бүгінгі эфирімізді жасап отырмыз. Мен әңгіменің ауанын ең бірінші Бекжан Нұрлан мырза өзіңізден бастасам, облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Нұрлан Дәулетәлиев мырза, қош келдіңіз. Жалпы біз жаңа айттық қой, енді оқу жылында жақсы жаңалықтармен басталып жатыр деп. Бірінші ағын айттық, 17 мыңнан аса бүлдіршін бірінші сыныпқа келді деп. Тағы да қандай бізде бір жақсы жаңалықтар бар осы оқу жылында өңірімізде? Енді аймақта қазіргі таңда жаңа оқу жылында 294 мемлекеттік және 27 жекеменшік мектеппен бастадық. Ондағы оқушылардың саны 180 мыңнан асты. Жаңа өзіңіз эфир барысында айтып өткендей, бірінші сыныпқа қабылданған балалар саны биылғы жылы 17 мыңнан асып отыр. Оның ішінде мына республика көлемінде біз 91%, яғни қазақ сыныбын таңдаған балалардың үлес жағынан да республикада алдыңғы орында тұрмыз. Сонымен қатар мына облыстың бюджеті биылғы жылға 604,1 миллиард қаржыны құрайтын болса, соның ішіндегі осы білім саласына бағытталып отқан қаржы 260 миллиардқа жетіп отыр. Яғни 40%-дан облыстық бюджеттің 40%-на жуығы осы білім саласына бағытталып отыр. Осы жасалып отқан қолдаулардың арқасында білім саласында ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктеріміз көп. Оның ішінде осы ауысымның алдын алу мақсатында Қызылорда қаласындағы 4 мектепке қосымша құрылыс салынды. Сонымен қатар мынау дарынды балаларды қолдау мақсатында Қызылорда қаласынан және Қармақшы ауданынан мамандандырылған мектеп-лицей-интернаттар өз жұмысын бастады. Сонымен қатар мынау 6 апатты мектептің мәселесін шешу жөнінде де жұмыстар жүйелі жолға қойылды. Сонымен қатар мынау жайлы мектеп жобасы бар, президенттің бастамасымен басталған осы жобаның аясында 21 мектептің құрылысы басталатын болса, оның жұмыстары биылғы жылы жүзеге асады. Сонымен қатар осы 10 жайлы мектептің 5-і осы облыс орталығы, яғни Қызылорда қаласында салынатын болады. Сонымен қатар мына дарынды балаларға қолдау бағытында жасалып жатқан жұмыстарымыздың тағы бір үлкен жоба ретінде айтуымызға болады. Мына Қызылорда қаласының сол жағалауынан физика, математика бағытындағы дарынды балаларға арналған 400 орындық мектеп-интернаттың құрылысы басталды. Бұның құны 7,9 миллиард қаржыға жуық. Сонымен қатар мына демеушілердің есебінен Қазгермұнай компаниясының демеушілігімен 2 миллиард 300 миллион қаржы бөлініп, 350 орындық оқушылар сарайы салынатын болады. Осы уақытқа дейін қаламызда бір ғана оқушылар үйі болатын болса, енді алдағы уақытта бұйыртса келесі жылы оқушылар сарайы бізді балалардың айқара есігін ашады, яғни шығармашылыққа, спортқа бейімдейтін үлкен маңызды жоба болып саналады. Білім беру саласында осындай жасалып жатқан жетістіктер нәтижесінде бізде мынау республикалық пәндік олимпиаданың қорытындысы бойынша жаратылыстану математикалық бағытта біздің облысымыздың командасы 2-ші орын иеленді. Сонымен қатар қоғамдық гуманитарлық бағытта республикада біз 3-ші орынды иемдендік жалпы командалық есепте. Сонымен қатар 102 оқушымыз халықаралық олимпиадалардың ғылыми жобалардың жеңімпаздары атанды. Тамаша. Енді біз осы жылдың тағы да бір енді жаңалық десек қате айтпаспыз. Жалпы аудандарда, ауылдарда шалғайы жаңадан бір автобустар тағайындалды балдарды таситын. Кезінде біз бала күнімізде бір теледидардан, кинолардан көретін бір автобустар қазір біздің ауыл аймақтарымызда жүретін болып қуанып жатырмыз. Қай аудандар, ауылдар осындай бақытқа ие болды айта кетсеңіз? Қанша автобус жалпы берілді мектептерге? Қазіргі таңда енді өздеріңізге белгілі, осы өткен маусым айында, яғни бірінші маусым балаларды қорғау күнде бізде 30 автобус табысталды. Барлық жағдай жасалған, яғни балаларды жайлы қауіпсіз тасымалдайтын барлық мүмкіндіктері бар. Осы 30 автобус облыс көлеміндегі барлық қала ауданға берілді. Яғни қазіргі таңда олар жұмысына кірісіп, кеше өткен 1 қыркүйектен бастап осындай балалар тасымалымен шұғылданып жатыр.
Тамаша. Енді негізгі тағы бір мәселеге көшсек, Нұрлан Мырза. Осы уақытқа дейін министрлік тарапынан да қойылып жатқан меже бар, жалпы 3 ауысымдық оқу мәселесі. Енді осы бірінші кезекте ол балалардың көптігі және орындардың жетпеуі салдарынан 3 ауысымдыққа мәжбүр болды. Бірақ қазір жаңа айтып өттіңіз, бірқатар мектептер бой көтерді, салынып жатыр, салынатыны бар және қаланың өзінде де бірқатар осы екінші мектеп, үшінші IT мектеп және 101-ші мектеп қосымша ғимаратын пайдалануға берді. Қазір жұмыс жасап жатыр. Жалпы осындай күресулер, тағы да басқа да бір жолдар, тәсілдері болып жатыр ма? Жалпы жан-жақты қарастырылып жатыр ма? Үш ауысымдықты сойып, сол тәжірибелі түрдегі сол екі ауысымдық жүйеге ауысу. Жақсы сұрағыңыз түсінікті. Енді қазіргі таңда бізде үш ауысымдық, яғни орын тапшылығы мәселесі осы Қызылорда қаласында қалыптасқан. Онда 6 мектеп, бізде үш ауысымда оқыту қаупі бар. Енді осы 4 мектептің мәселесі қазіргі таңда қосымша құрылыспен шешіліп отыр. Ол жаңағы айтып өткендей Абай атындағы мамандандырылған үш тілде оқытатын дарынды балдарға арналған сыныптар мектеп, 101-ші мектеп, 3-ші мектеп лицей және 264-ші мектеп лицей. Абай атындағы мектеп пен 264-ші мектеп лицейге 550 орынды қосымша құрылыс салынды. 3-ші және 101-ші мектептерге 375 орынды қосымша құрылыс салынды. Бұл қосымша құрылысқа бөлінген қаржы, яғни 700-800 миллион теңгенің көлемінде құрады. Ал егер біз экономикалық жағын есептейтін болсақ, осындай 550 орындық, 400 орындық мектепті салатын болсақ, қазір таңда нарықтың бағасымен 3-4 миллиард қаржы кетіп қалатын болды. Бұның ең басты тиімді тұсы осы қаржы үнемделді. Одан кейін өздеріңізге белгілі, облыс орталығынан қазіргі таңда жаңадан мектеп салу үшін жер телімін табу ол да қиындық туғызады. Сонымен қатар мына қосымша құрылыстың есебінен күнделікті балалар қатынап жүрген мектебіне сол мектептің ауласынан салынды. Яғни ата-анаға да балаға да мектепке қатынау ешқандай қиындық туғызбайтын болды. Осы мәселелердің барлығын біз осы қосымша құрылыс арқылы шештік. Сонымен қатар енді бізде үш ауысымда оқытатын екі мектеп қалады, номер 261 және 280-ші мектептер. Бұл мектептердің де мәселесі жақын күндері өз шешімін табады, өйткені бізде мынау Бәйтерек мөлтек ауданы жаңадан қалыптасқан. Осы ауданда 600 орындық мектептің құрылысы осы ағымда осы қыркүйек айының ортасына таман пайдалануға беру жоспарлап отырмыз. Сол себептен Қызылорда қаласындағы, яғни орын тапшылығы бар, үш ауысымда оқыту қаупі бар мектептердің мәселесінің барлығы толығымен шешілетін болады. Сонымен қатар мына жаңа сөзім басында айтып өттім, апатты мектептер бар бізде облыста да. Бұның барлығы жайлы мектептің, жайлы мектеп жобасы арқылы салынатын 21 мектептің есебімен толық шешілетін болады. Сонымен 2025 жылы біздің облыста үш ауысымда және апатты мектептердің мәселесін толық шешу көзделіп отыр. Тамаша, түсінікті. Енді әңгіменің ауанын Бекжан мырза өзіңізге бұрсақ деп отырмыз. Жалпы бізде мектептермен қатар қазіргі таңда колледждерде өзінің жұмысын бастады. Колледждердегінде енді бір сарын осы мектеп табалдырығынан 9-шы сыныптан кейін барған оқушылар енді қазір студент атағын алғанмен әлі сол 11-ші сыныпқа дейінгі бағдармен оқиды негізі былай қарайтын болсақ, иә, бірақ мамандық алып шығатындығы рас. Енді осы тұрғыда биыл қандай мамандықтарға басымдық берілді және қандай мамандықтарға көптеп гранттар бөлінді бізде? Демек осы грант бөлінді деген сөз алдағы 4 жылдықта бізге керек мамандар деген сөз ғой. Енді биылғы жылы біздің жаңа оқу жылын еліміз бойынша негізінен 727 колледж бар. Сода бірінші курсқа 190 мың жас студент қабылданып отыр. Оның ішінде 133 мың мемлекеттік тапсырыс негізінде. Енді өзіміздің облысқа келетін болсақ, біздің аймақтың еңбек нарығына қажетті сұранысқа ие биылғы жылы облыстық бюджеттен 3108 орын, республикалық бюджеттен 1560 орын, бас аяғы 4668 орын мемлекеттік тапсырыспен бірінші курсқа қабылдадық. Жалпы қабылдау 6 мың, оның ішінде 1300-ге жуық ақылы негізде қабылданып отыр. Енді өзіңіз білесіз, жылда бізде мынау мемлекеттік тапсырысты біз сол аймақтың сұранысына сәйкес бізде облыстық жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарлама басқармасы бар және облыстық кәсіпкерлер палатасы маманға деген қажеттіліктің айқындап береді. Соған сәйкес біз мемлекеттік тапсырысты соңғы жылдары біз қазір оқу орнына емес, сол балалардың өзіне мүмкіндік берілген министрліктің 578 бұйрығына сәйкес бір бала 4 мамандық және 4 оқу орнын таңдауға мүмкіндігі бар. Яғни қай бала қай оқу орнына бала таңдайды, сол оқу орнына мемлекеттік тапсырыс бағытталатындығына ол маман даярлауды жүзеге асырып келе жатыр. Енді өзіңіз білесіз, біздің елімізде соңғы жылдары мына кәсіптік білім беру саласына айрықша көңіл бөлініп келе жатыр. Ол мынау білім беру жүйесіне дуалды оқыту енгізу, модульді кредит технология,
оқу орындарын сенім беріп басқаруға беру, мұғалімдердің инженер педагогтардың біліктілігін арттыру, одан кейін оқу орындары материалдық-техникалық базасын жабдықтау, осының барлығы біздің оқу орындарының әлеуетін арттырып келе жатыр. Енді биылғы жылы өзіңіз білесіз, біздің мынау аграр өңірде соңғы жылдары индустриялық инновациялық аймаққа айналып келе жатырмыз. Аралдан бастап Жаңаорынға дейінгі Қызылорда қаласындағы жүзеге асып отырған индустриялық жобалар бұл біздің техникалық мамандықтарға, жұмысшы мамандықтарына деген қажеттілікті арттыратыны. Сұраныс басым дейсіз сол. Сондықтан соңғы бірнеше жылдың көлемінде біз осы мемлекет тапсырыстың 30-35% осы техникалық мамандықтарға бағытталып отыр. Кеше ғана мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының Тоқаевтың дәстүрлі жолдауында осы техникалық мамандыққа басымдық беру, осыны бітірген біздің азаматтар жоғары оқу орны болсын, колледж болсын, осылардың жұмысқа орналасу мәселесіне айрықша тиісті тапсырма берді. Осы мақсатта біз қазір жұмыс жасап келе жатырмыз. Мына 2022 жылдан бастап қазір бізде кәсіп білім беру саласына жақсы жүйе енгізіліп жатыр. Бұл мынау жұмыс беруші кәсіп орындардың тапсырыс негізінде маман дайындау. Еліміз бойынша былтырғы жылы 10,000 студент осы кәсіп орнының мекеменің тапсырысы негізінде маман дайындауды қолға алды. Былтырғы жылы біз 119 студентті осы тапсырысын дайындасақ, биылғы жылы соның санын 300-ге атырып отыр. Бұның басты мақсаты үш жақты келісімшарт болады: кәсіпорын, оқу орын және білім алушы. Бірақ бітіргеннен кейін міндетті түрде кәсіпорын сол бітірген студентті жұмысқа алу керек. Бұл жерде сол теориялық алған білімін кәсіпорын базасында сапалы өтуіне мүдделі болады. 3 жыл бойы оған тәлімгер бекітіледі. Бітіргеннен кейін міндетті түрде өзінің кәсіпорнына жұмысқа алуы қажет. Бұл оған барып жатыр ма енді? Сіздерде енді келісім бар. Студенттердің сұранысы оған шалқты. Былтырғы жылы бізде 119 бала барды, биыл соның саны 300-ге жетті. Яғни 300 баламыз бізде қазір жұмысшы мамандарын дайындаған кезде бұрынғы жылдары 4 жыл дайындайтын болса, қазір біздің білім беру жүйесіне академиялық дербестік деген енгізілді. Яғни жұмыс беруші әрбір кәсіпорын оқу бағдарламасын, оқу жоспарын дайындаған кезде мерзімін өз ерікті де қысқарта алады. 3 жыл дайындамайды, ол 2 жыл, 6 ай, 1 жыл, 10 ай дайындау мүмкін. Яғни еңбек нарығына қажет мамандарды ұзақ мерзімді емес, тез дайындап, жылдам осы еңбек нарығына қосып жүруге, жұмысқа орналасуына мүмкіндік береді. Түсінікті. Енді Бекжан мырза, жалпы осы оқу жылы басталса, бізде жоғары оқу орны бар және колледждер қатарында жатақхана мәселесі бірінші тұрады. Яғни бізде сырт аймақтан, сырт ауылдардан, аудандардан келіп оқитын студенттердің қарасы басым екендігі рас. Және олардың енді бірінің туған туысы бар, бірінің үйі болар, бірақ басым көпшілігі жатақханаға тәуелді. Осы тұрғыда жатақхана мәселесін шешуді біз әу бастан бастап кеткеніміз рас өңірімізде. Енді қосымша кәсіпкерлердің қолдауымен арнайы жатақханалар салынып жатыр. Осы тұрғыда жатақхана мәселесі осы колледждердің арасында қаншалықты өзіңіз оңтайлы шешім тапқан, бір жолға қойылған? Енді мына студенттер әлде бірақ шешілмей жатқан мәселе бар ма мүмкін? Дұрыс. Студенттерге әлеуметтік қолдау деген бар, өзіңіз білесіз. Биылғы жылда оқу жылында үлкен жаңалық деп айтсақ болады. 1 қыркүйектен бастап бізде колледжде білім алатын студенттердің еңбек шәкіртақысы 50%-ға артып отыр. 2024 жылы бұл 100%-ға дейін жететін болады. Енді әлеуметтік қолдаудың ішінде бірінші кезекте студенттің шәкіртақысы, екіншіден ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Бізде әлеуметтік аз қамтылған отбасынан шыққан балалар, үшіншіден осы Қызылорда қаласында студенттердің жолда жүру ақысы, жол ақысы, өзіңіз айтып отырған жатақханамен қамтамасыз ету. Енді бізде 2018-19 жылдары бізге жатақханаға қажеттілік деген 1375 орын құраған болатын Қызылорда қаласы мен аудандардағы колледждер бойынша. Енді мәлімет ретінде біздің биылғы жаңа оқу жылын 29 колледжде 97 мамандық 163 біліктілік бойынша 20,000 студент білім алды бастап жатыр. Осы 19-22 жылдары біздің Қызылорда қаласында және ауданда 6 жатақхана пайдалануға берілді, 1805 орындық. Ол мынау Сағи Сүйеніш жеке кәсіпкердің 414 орынды жатақханасы, Ділмаш жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 372, 170 және 330 орынды жатақханасы. Болашақ университетінде 2 колледж бар, білесіздер. Болашақ жоғары колледж және Болашақ медицина колледжі. Осы университет 2021 жылдары 400 орындық және 372 орындық жатақхана пайдалануға берді. Сосын Арал қаласындағы Арал құрылыс жеке кәсіпкер 75 орын жатақхана берді. Бас аяғы
3 жыл 4 жылдың көлемінде 1805 орын жатақхананы пайдалануға беріп отырмыз. Ал ағымдағы жылы біз 42 айында уже біздің студенттердің орналасып жатыр. Арал қаласындағы Арал индустриалды техникалық колледжіне 75 орын жатақхананы біз пайдалануға беріп жатырмыз. Енді бізде келесі жылы бір ғана жатақхана бар. Қазалы агротехникалық колледжіне қажетті 100 орын жатақхана, қазір жер телімі бөлінген, жеке инвестормен жұмыс жасалып жатыр. Келесі жылдың соңына дейін біз жатақхананың 100% қамтамасыз ететін боламыз. Түсінікті. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Жадыларыңызға сала кетейік. Бүгінгі тақырыбымызға қатысты сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөмірі арқылы жолдасаңыздар болады. Бүгінгі жалпы тақырыбымыз оқу жылының бастауы. Ал әңгіменің ауаны Гүлжанар ханым өзіңізге бұрайық. Қош келдіңіз. 264-ші мектеп лицей директорының орынбасары, оқушы жөндегі. Жалпы қазір мектептерде біз кезіндегі оқушы кездегі кезеңмен қазір кезеңді салыстыруға мүлдем келмейді, өйткені бір едәуір айырмашылық бар, арада бір 15-20 жыл өтсе де. Қазір кәсіби бағдар деген дүние мектептерде біздің өңірімізде өте бір жақсы қолданысқа келді және өзінің бір жемістерін беріп жатыр, жеңістерін де беріп жатқандығы рас. Осы тұрғыда өзіңіздің мектепте осы кәсіби бағдарлау тұрғысында қандай жұмыстар жасалып жатыр? Қандай арнайы қосымша сабақтар өтіп жатыр? Айта кетсеңіз. Армысыздар, қазіргі таңда біздің мектебімізде 6 бағыт бойынша кәсіби білім беру бағдарламасы қолға алынуда және жасалып жатыр. Қандай екен айтайық? Бізде қазір 4 кабинет жасақталды, оның біреуі биомастер кабинеті, яғни ол кабинетте қазіргі жарасылтану бағыты бойынша әртүрлі жаңағы жәндіктерді, биология жаратылыстану сабақтары бойынша балаларды, балалардың жаңағы сол жәндіктер мен өсімдіктердің теориялық тұрғыдан, практикалық тұрғыдан зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Және де білесіздер, біздің мектебіміз жалпы физика, астрономия бағытталған мектеп. Сондықтан бізде обсерватория кабинеті жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде барлық қазіргі таңдағы, өзіңіз айтып кеткендей, заманауи ағымдағы телескоптар, айды, аспанды, жұлдызды түнде қаншалықты қашықтықта зерттей алатын түрлі құрылғылармен жабдықталып жатыр. Сол бойынша былтыр біздің балдарымыз, оқушыларымыз және әріптестеріміз үлкен жоба құрап, үлкен жетістікке жетіп, республикалық ғылыми жобадан өзінің межелі екінші орындарын алып келді. Сонымен қатар киностудия кабинеті қолға алынып ашылып жатыр. Бұл жерде балалардың шығармашылығын тіл жағынан дамыту бойынша және де білесіз жа кәсіби бағдар бойынша, бейінді бағдар бойынша балалардың бейімін анықтау бойынша қысқа метражды кинолар түсіріліп, сыныптар арасында түрлі жарыстар ұйымдастырылып, конкурстар ұйымдастырылып, қалалық жаңағы облыстық жас өспірімдердің арасындағы киноға түсіруге балдарды сөз жарысы, ақындар жарысы бойынша сол жерде жұмыстар жүріп жатыр сол кабинетте. Сонымен қатар бізде сыртқа ауламызда жылыжай қолға алынып, ол жылыжай биыл 4-ші жылы қолға алынып, ол жақта да өзі биология жаратылыстану бағыты бойынша өзінің жұмысын жақсылап жүргізіп жатыр. Енді бізде сонымен қатар білесіздер, үлкен мектеп ордасы, қосымша білім беру орталығы бар. Ол жақта 9 үйірмемен қамтамасыз етілген, ән, би, домбыра, хор, сурет үйірмесі бойынша. Тағы да айта кететін жағдай, бізде инклюзивті мәдениетті құндылықтарды оқыту орталығы бар. Ол жақта да қазіргі таңда 75 бала биыл білім алуда. 6 мамандандырылған кабинеттер ашылды, 24 маман жұмыс істеуде. Тамаша. Енді біз білеміз, сіздердің мектепке жалпы қаламыздан тысқары мөлтек аудандардан арнайы қатынайтын оқушылар бар. Өткен жылда осы сіздердің директорларыңыз осы жерде сұхбат құрған кезде дәл осы бағдарламада айтылған болады, олардың алдағы уақытта қатынауға арнайы автобус мәселесі, көлік мәселесі бір жолға қойылады, шешіледі деген. Осы тұрғыда қандай жұмыстар жасалып жатыр? Енді олардың да қатынауына қандай жағдайлар? Енді өзіңіз көріп отырсыз, мектебіміз жан жақты дамып келе жатыр, барлық оқушыларға жағдайды жасалып жатыр. Сондықтан бізде жылдан жылға қатынау сыртқы мөлтек аудандардан көбейіп келе жатыр. Былтыр бізде 670 оқушы қатынайтын болса, қазіргі таңда 750-ге бала саны артып отыр.
Енді бұл қатынау мәселесі бізде 2022 жылы Жапон елшілігі арқылы шөптамыр грант конкурсына түсіп, біз бір автобус ұтып алған болатынбыз, құны 28 миллиондық жаңа грантты. Содан қалған ақшамыз бойынша келесі жылы да сол Жапон елшілігінің грантына конкурсына қатысып, 50 мың тұратын Toyota автокөлік автобусын тағы да 2-ші жылы 50 миллиондық тұратын сол автокөлігін тағы да ұтып алдық. Енді кешегі осы жылы 23 жылдың 19 сәуірінде мемлекет тарапынан тағы да бізге бір автобус бөлініп отыр. Қазіргі таңда сол балдар тасымалдайтын. Демек толыққанды шешілді бұл мәселе. Толыққанды шешіліп, күніне 5 рет балаларымызды қамтамасыз етуге толық 100% жұмыс жасалып жатыр. Түсінікті. Енді жаңа Гүлжан ханым негізі Нұрлан мырза айтып өтті, республикалық деңгейдегі олимпиадалар деп. Енді біздегі облыстың білім жүйесі, одан қалды осы облыстың білім деңгейі осы оқушылардың жеткен жетістігі арқылы бағаланатындығы сөзсіз. Осы тұрғыда енді біз өткен жылды бір ауыз айтып өтсеңіз болады, өткен жыл қандай жетістік болды және биылғы оқу жылынан қандай үміт күтіп отырсыздар? Қай мектептің оқушыларына үміт күтіп отырсыздар және қай сала, қай бағыт бойынша? Енді бізде өнер жағынан алдымызға жан салмайтын өңір екеніміздікі сөзсіз. Мына ғылыми тұрғыда ғылымды дамыту мәселесін, өткені президенттің де қойған межесі бар, біз ғылымға қаттырек көңіл бөлуіміз керек және оған қаржында бөлуіміз керек деген. Осы мақсатта ғылымға көңіл бөліп жатқан оқушыларымыздың деңгейі қаншалықты? Енді өткен оқу жылында ұбытының қорытысымен есептеледі бізде жеткен жетістігіміз. Сол бойынша қысқаша тоқталып өтейін. Былтырғы оқу жылын 8051 түлек бітірсе, соның 7219-ы ұлттық бірыңғай тестілеу сынағына қатысты. Оның ішінде 6418 түлек мемлекеттік гранттың конкурсына қатысты. Соның ішінде 77%, яғни 4739 бала бізде мемлекеттік грантты иегеленді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 885 балаға артық болды. Яғни бізде осы грант иелену көрсеткішінен және ОБТ-ның көрсеткішінен республикада алдын қатардамыз деп айтуға болады. Содан одан бөлек 2021 жылдан басталды бізде ішкі қазақстандық зерттеу деп аталады, яғни білім алушылардың жетістік мониторингісі деп аталады. Яғни 4-9 сыныптардағы жаратылыстану оқу сауаттылығы бойынша оқушылардан сынама тестерін алады. Сол көрсеткіш бойынша да біздің осы Қызылорда облысы республикадағы алдын қатар демденіп отырмыз. Бұдан бөлек, яғни дарынды балаларды ғылым жолына түсетін балалардың шамшырағын жағу мақсатында да жұмыстар жүйелі жолға қойылған. Оның мысалы ретінде бізде мынау Сыр дарыны, яғни білімділер академиясы деп аталатын академия. Бұл республикада баламашылығы ерекше жоба. Бұл бізде мына Жаңаорған ауданы және Арал ауданындағы лагерлерді жыл бойына қамтамасыз етіп, 960 баланы жыл бойына біз осындай ғылыми жарыстарға, олимпиадаларға дайындайтын боламыз. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен жылына 60 миллион қаржы қаралып отыр. Осы жасалып жатқан жұмыстардың нәтижесінде бізде оқушыларымыз жетістіктерге көптеп жетуде, халықаралық деңгейдегі пәндік олимпиадаға қатысатын оқушыларымыз бар. Олар енді алдағы осы 2023 жылдың аяғына қарай халықаралық олимпиадаларға, ғылыми жобаларға қатысады және сол оқушыларымыз жетістікке жетіп, біздің облыстың атын жақсы жағынан шығарады деген үміттеміз. Түсінікті. Рахмет. Сәкен аға, қош келдіңіз. Әңгіменің ауан өзіңізге бұрсақ, Сәкен аға, жалпы журналист ретінде сізден сұрайыншы, сыртқы көзқарас қой, енді бұл сала мамандары іштей біледі, сырт ішіне болып жатқан айтып жатады, Нұрекеңде, Бәкеңде. Сізден сұрағым келіп отырған, жалпы бірінші кезекте журналист ретінде, екінші кезекте осы қала тұрғыны ата ана ретінде, осы болашақ осы білімнен басталады ғой. Мектеп дегеніміз баламыздың өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың іргетасының қаланатын жері. Алдағы уақытта осы жеткен жетістікті одан сайын еселендіру мақсатында сіз осы сырт көзден қандай ұсыныстар айтар едіңіз жалпы қазіргі осы өңірдегі білім жүйесінің даму динамикасына? Рахмет. Армысыздар, құрметті қонақтар, құрметті көрермендер. Жалпы біздің білім саласына балалардың оқуына мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдау, ол енді үлкен қолдау. Бұл әлем алдында мақтанып айтатындай көптеген мемлекеттердің қол жетпей жатқан нәрсені жеткізіп жатыр. Біздегі ұстаздардың да білім беру деңгейі өте жоғары, өйткені халықаралық деңгейде шәкірттеріміз бой көрсетіп жүр. Бірақ енді осымен тоқмейілсіз тоқтап қалуға болмайды. Жалпы журналист ретінде кейбір түсінбейтін сұрақтар бізде де бар. Мысалы мынадай нәрсе, біз олимпиададан облыстық республикалықты былай қойғанда өзге мемлекеттер арасында әлем бойынша халықаралық жарыстарда топ жарып жатады біздің оқушылар. Бірақ жалпы қоғамға қарасақ, біздің ғылым, біздің технология, біздің техника, біздің
жетістіктеріміз өте азды. Қазір қандай да бір дүниені алып қарасаңыз, базарға барып бір затты алып қараңыз, немесе ауыл шаруашылығы техникасын дамытудағы жетістіктерді қараңыз. Қай-қайсын қарасаңыз да біздің өнім емес та. Біз сондай білімді оқушылар шығарып жатырық, шығарып жатырық, шығарып, бірақ олар ғылымға ештеңе алып келіп жатқан жоқ. Оны біз қоғамнан көріп отырық. Мен түсінем, теориядан мықты, практикадан дым жоқ. Мәселен, біз бітейікші, ол енді қазір біреуді кінәлау емес. Біздің шынменен де бар ғой бір жарамыз жазылмай жатқан. Қазір ана ауылдағы, ауданда тіпті қаладағы жаңағы 264-тен басқа, тағы да бір 5-6 мектептер, онан басқа мектептердің шеберханаларына барыңызшы. Шеберханада бір белсеніп жұмыс істеп жатқан баланы көрсете аласыздар ма? Көрсете алмайсыздар. Шеберханаларымызда әйтеуір еңбек сабағында балдарды кіргізіп жібереді. 4-ті, 5-ті басқа сабақтарда қалай соған қарап қойып шығады. Мен көріп жатқан жоқпын, бір бала ауыл шаруашылығындағы тырманы немесе кетпенді немесе күректі жаңа бір қырынан жасап шықты деген бір оқушы көріп жатқан жоқпын. Я мысалы Қытайда, Жапонияда білім саласы сіздер жақсы білесіздер. Әрбір баланың неге бейімі бар соны зерттейді. Ал бізде не істейді? Жаңа өзің айтқандай, бірінші ән күйге мықты болса, сол баланы жұлдыз қылып шығарамыз. Екінші физика, математика әрине керек. Бірақ тек қана осы жақсы оқыған балдарды ғана жұлдыз қылып шығарамыз. Ал енді сол бала оқиды, одан кейін өндіріске ештеңе алып келе алмаса, бізге одан қаншалықты? Жаңағы автогенді ойлап тапқан авторы жоқ қой мысалы, автогенді ойлап тапқан ұры жаңағы банкідегі қалың темірді кесу үшін сондай деңгейде сығымдап анан кесіп кірді. Өкінішке орай оның кім екенін белгісіз, ол кейін белгілі болғандай ол түрмеден шыққан, ол бір сауатсыз бала еді. Автогенді ойлап тапқан. Дәл сол сияқты бізде де бар шығар, сауатсыз жаңағы математикада мықты емес шығар, мәнерлеп оқуда мықты емес шығар, қате жазатын шығар, бірақ ауыл шаруашылығының техникасын жетілдіретін балалар бар шығар. Өкінішке орай олар ізделмейді. Мен іздеп мына республика көлемінде шығарып, міне осындай оқушы мынау, мынандай саланы, мысалы тауықты жаңағы жұмыртқадан тез шығару немесе тез семірту, тағы қандай қойға шөп турау несін жеңілдетуді дамытты деген бір оқушы көрмейміз. Сонда біз тек қана сыртқа бір ақыл сататын сияқтымыз, сыртқа бір білім сататын сияқтымыз. Білімді беріп жатырық, беріп жатырық, нәтиже аздау. Бұл біздің ашы шындығымыз. Сондықтан не жасауымыз керек? Біз Жапония үлгісі секілді оқушыларды төртке бөліп зерттеме жасау керек. Керек болатын болса Жапонияның үлгісімен төртке бөлу керек. Басқа әуелгі бастауыш сыныптарын бірге оқып, одан кейін жаңағы өзінің бейіміне қарай жақсы оқитындар, ғылыммен айналысатындар, шаруашылықпен айналысатындар, жаңа технология ойлап табатындар деген сияқты бөлді ғой Жапония білімінде. Сол сияқты біздің де білім жүйесімізге бір серпіліс керек сияқты. Болмаса мақтанамыз әрине, мықты оқушыларымыз бар. 30 жыл болды мақтап келатқанымызға. Бірақ жаңағыдайда кім көрсете алады мына ауыл шаруашылығын, мал шаруашылығын, мына асфальт төсеу болсын, мына суды, су жүйесі болсын, соған бір жетістік алып келді деген оқушы көрмеймін. Көресің базарда зат аласың, кішкентай мысалы суды айналдырып себетін дүние Қытайдан келіп жатыр, соған бір өзгеріс қоса алмаймыз. Ішіне бір пружина қойып, басқа бір функция кіргізе алмаймыз. Мектептерде ондай жоқ. Сондықтан біздің білім саласына не керек деген кезде осы жағына көңіл бөлу керек. Ал теориядан, білімділік жағынан біздің қазақ ұстаздарына мемлекеттің қаржы бөлуіне біздің көңіліміз толады. Тамаша. Енді осы біз Сәкен ағамыз айтып өткен ойына Нұрлан мырза, осы саланы басқарып отқан маман ретінде қандай ой алып қосар едіңіз? Жалпы расымен де біз осы ауыл аймақтардан іздеу мәселесіне келген кезде, енді жаңағы бестікпен оқитындарды олимпиадаға жіберетініміз рас, бірақ мына көлеңкеде қалып қойып жатқан оқушылардың бойындағы бір тұншыққан талантты ояту мақсатында бір қандай жүйелі жұмыстар жасалады? Биылғы жылдың ерекшелігінің өзінде мынау басым бағытты үлгерімі төмен оқушылармен жұмыс жасауға беріп отыр министрлік тарапынан. Яғни үлгерімі төмен оқушылардың білімінде жіберіп жатқан оқулықтар қай тұстан кетіп жатыр. Жаңағы ағамыз айтып өткендей, қай бағытта оларға басымырақ бағыт беруіміз керек деген мәселелер, осы мәселелердің барлығы қаралатын болады. Бұл мәселелердің барлығы алдағы уақытта жүзеге асатын болады. Тағы да жаңағындай айтып өткендей, биылғы жылы алғаш рет ауыл балаларына арналған
пәндік олимпиада өтетін болады. Яғни жаңағы айтып өткен алдыңғы қатарлы 5-6 мектептің оқушылары емес, лицейлердің, гимназиялардың оқушылары емес, тек қана ауыл балаларының ішінде болатын бұл пәндік олимпиада болады. Облыстық деңгейде. Облыстық деңгейде, республикалық деңгейде өтетін болады бұл пәндік олимпиадалар. Осының ішінен біздің ауылда жаңағы тасада қалып қойған, көзге түспей көрінбей қалып қойып жатқан балаларымыз суырылып шығып, өз еңбектерін өздерінің жыл бойы алған нәтижесін көрсетеді дейміз. Біз еш уақытта үмітті үзбейміз. Ғылым саласына қосатын, яғни білім саласынан мектеп оқушылар үлкен жетістікке жететін жағдайды, қуанышты жағдайды біз көреміз деп үміттенеміз. Мына бір орыстардың бір қанат сөзі бар: таланттыға қолдау беру керек, ал талантсыздар өздері бірдеңе суырылып шығады дейтін. Тура мағынада аударып тұрмын да. Осы мақсатта шынымен де біз тек қана осы таланттыларды қолдағанымыз дұрыс, бірақ дей тұрған менде бойында әлде әр баланың өзіне лайық бір таланты болады, соны бір ояту негізгі осы ұстаздың да негізгі мақсаты осы емес пе деп ойлаймын. Осы тұрда енді сіз мектеп дүниесін айтып өттіңіз, колледждердің арасында негізі осы бізде білесіз жаңағы жұмысшы мамандықтардан дейтін колледждер, біздің агроколледжіміз бар, тағы да басқа колледждер. Сол жерлерде жаңа айтып өткендей мысалы автогенді ойлап тапты деп отыр ғой. Сол сияқты бір өнертапқыш жастар бар ма? Біз көзімде от жайнап тұрған жастарды көріп жатсыздар ма қазіргі таңда? Әрине, біздің мына колледждегі жұмысшы орта буын мамандықтарына негізінен 9-шы сыныптың балалары келеді және 11-ші сынып. Негізі басымдық бізде 9-шы сыныптың бітірушілердің 25% осы кәсіп білім алуға, ал 11-ші сынып бітіргендердің 10-12%. Енді мынау жұмысшы мамандығының соңғы жылдары беделінің артуы, оған жастардың сол тегін кәсіп білім алуға деген қызығушылығының артуы осы салаға деген сұраныстың бар екенін көрсетеді. Енді бізде мынау кәсіп білім беру саласында республика бойынша, әлем бойынша негізі World Skills деген қозғалыс бар, байқау бар. Осыған біздің еліміз 72-ші ел болып 2015-ші жылы тіркелген. Содан бері қазір жыл сайын сол World Skills чемпионаты өткізіледі әлемдік деңгейде. Оған бөлек, соған дайындық ретінде біздің республикада ұлттық чемпионат бар. Біздің өңірімізде де осы бірінші кезекте облыстық іріктеу байқауын өткіземіз. Ол жаңа сіз айтқандай, мысалы дәнекерлеуші, аспазшы, тігінші, басқа-басқа деген бірнеше құзыреттіліктер бойынша. Осы біздің облыстан алған жеңімпаздарымыз республикаға қатысып жатады. Былтырғы жылы біздің барған сол 16 құзыреттілік бойынша қатыссақ, біздің қатысқан біздің жастарымыз 2 алтын, күміс қола медаль алды. Оның ішінде біздің бір жаңақорған агротехникалық колледжінің студенті кірпіш қалау құзыреттілігі бойынша Қазақстанның намысын қорғап осы алдағы қараша айында әлемдік чемпионатқа қатысайын деп отыр. Кірпіш қалау бойынша біздің облысымыз үшін өте қуанышты жағдай. Қазір ол баламыз біздің Шығыс Қазақстан облысындағы үлкен бір осы құзыреттілік орталығында дайындық үстінде қараша айында біздің облыстың ғана емес Қазақстанның елдің намысын қорғап әлемдік чемпионатта сол байқауға қатысатын болады. Бұның бары біздің сол жастардың осы жұмысшы мамандығына деген қызығушылығын арттырып келе жатыр. Бұлақ көрсең көзін аш дейді ғой біздің қазақта. Сол бұлақтың көзін аша білу енді сіздердің тікелей жұмыс қой, былай айтқан кезде. Тамаша. Енді осы тұста мен ортамызда Кәусар қарындасымыз келіп отыр. 264-ші мектептің оқушысы екен. Кәусар, қош келдің. Өзіңнен сұрайын, енді маған берілген ақпар бойынша болашақта мына алтын белгіге үміткер екенсің, сәттілік тілейміз. Осы биыл 11-ші сыныптасың ғой, иә? Иә. Биыл алтын белгіні ақтап шығуыңа тілектес. Біз енді жаңа апайын айтып өтті Гүлжанар ханым. Біздің мектепте сан түрлі бағыттар бойынша арнайы қосымша бағдарлар бар деп. Соның сен қайсысына сабақтан тыс өзің атсалысып жүрсің? Мен жалпы оқуға ақыштар мектеп атты клубының мүшесімін. Біз ол жақта неше түрлі кітаптар оқып жарсамыз, және де әртүрлі тақырыптар бойынша неше түрлі ойын сауықтар болады. Бізде ол жерде неше түрлі ашық сабақтар болады. Жалпы айтатын болсам, біздің мектепте балдар үшін барлық жағдай жасалған деп толықтай айта аламын. Себебі мектебіміздің осы мен тіпті қатысатын клубтың өзінде де балдар неше түрлі шығармашылық саласында дамытуда, және де көптеген ортада өзімізді ашуды үйретеді. Қоғамдағы өзіміздің орнымызды ойып тұрып көрсететін осы клубтардың бірі деп айтсам да болады. Өзім ол клубтың мүшесі ретінде айтатын көптеген шығармаларды оқыдым. Қандай шығарма соңғы оқыған? Осы біздің соңғы оқығанымыз Ұлпан шығармасын оқыған болатынбыз. Ұлпан. Және де оны нақтылай біз барлығымызды ортаға салып оқушылар бойы талқылаған болатынбыз. Сол кезде де бізде ұстаздарымыз көптеген жарыстар ұйымдастырған болатын.
сол жарыстардың арқасында да деп ойлаймын. Қазірде шығарма бізде тіпті бізден ғана емес, біз өзіміздің сіңілдерімізге де, інілерімізге де сол шығарманы оқуға және де шығарма несімен атсаған енді? Ұлпан шығармасы жалпы осы біздің қазақтың қалайтын болады, баяғы замандағы жалпы осы бастан кешкен оқиғалар, сол жалпы қиын қыстау кезең болған ғой қазақтар үшін ол кезде. Сол сымен менің есімде қалды деп айта аламын. Түсінікті. Енді мен сұрайын деп отқаным сенен, Гаузар. Жалпы осы қазіргі ұрпақ ретінде біз жаңа мен хабардың басында да айтып өттім. Біздің алдымызда осы апайларының, ағаларының да кезінде мектеп кезіндегі кезең мен қазіргі кезең салыстыруға мүлдем келмейді. Сәкен ағаң да жақсы айтып өтті, білімге деген біздегі бөлініп жатқан қаражат та, бөлініп жатқан бағдар да барлығы өте тамаша. Енді осы тұрғыда айтайын. Осы қазіргі ұрпақ ретінде әлі де болса сендерге қандай ұсыныс айтар едің? Бізге осындай нәрселер жасалса қазіргі мектеп жасындағы балдарға деген секілді. Өткен сендердің ойлау жүйелерің қазір басқаша бағытта кетіп бара жатқандығы рас. Айта кетсең. Иә, онымен толықтай келісемін. Жалпы мен осы бейімдік пәнім ағылшын дүниеш тарихы болып келеді. Болашақта дипломат болғым келеді. Осы елімізге деген өзімнің бір үлесімді қосқым келеді жақсы жағынан әрине. Сол бойынша мен осы мектебімізге, барлық мектептерге IELTS бағдарламасына дайындайтын, даярлайтын кабинеттер ашылса деймін. Тамаша. Енді жастардың ұсынысын Нұреке тыңдап отырсыз ғой. Осындай бір нелер болса, енді ағылшын тілі әлемнің тілі. Қазір ағылшын тілі бір қозғаушы локомотив есебінде қаралады бүкіл әлемде. IELTS бірінші кезекте жаңа өзіміз айтып отқан халықаралық деңгейде университеттерге түсу үшін сұралатындығы рас. Кемінде 6-шы деңгейлі IELTS болу керек. Осы тұрғыда осы мектепте IELTS-ті арнайы қосымша дайындайды. Енді мектепте ағылшын пәні өтеді ғой, ол бір сабақ емес, екі сабақ аптасына өтуі мүмкін. Бірақ оның өзі қазіргі таңда жеткіліксіз екендігі көзгеріп тұрғандығы рас. Осы тұрғыда біз қосымша осындай дүниені ашсақ, республикадағы бірінші өңір болып біз ашсақ мүмкін. Жаңалығын кесек осындай. Қалай қарайсыздар Нұреке? Өте жақсы құптарлық жоба. Биылғы оқу жылының тағы бір ерекшелігі мынау. Жоғары сыныптарда ағылшын тілі сабағына қосымша бір сағат қосылды. Сонымен қатар бізде мынау жаратылыстану математикалық бағыттағы пәндерге мынау физика, химия, информатика, география сабақтар бізде ағылшын тілінде өтіп келе жатыр. Сонымен қатар енді қарындасымыздың айтып отқан жобасын алда уақытта біз қарастырып, қаншалықты экономикалық тұрғыдан қаншалықты тиімді, оның нәтижесі қалай болады, ары қарай ұлттық бірыңғай тестілеуге барған кезде ол жаңағы 40 балдан есептеледі, егер IELTS-тен жоғары алатын болса. Осындай мүмкіндіктерін барлығын біз қарастыра отырып, жоба ретінде ұсынып көретін боламыз алда уақытта. Түсінікті. Енді біз олимпиада тағысында айтып отырмыз ғой, енді бірақ осы үш ауысымдықтың ішінде ондан тағы да бір мәселе бар, біздің ыстық тамақ мәселесі. Осы мәселеге келген кезде көп жерлерде біз сыни пікірлер естіп қалатынбыз ата-аналар тарапынан. Ыстық тамақтың уақытылы берілмей жатқандығын айтып жатады біреулер, біреулері мүлдем берілмейтінін айтады, бірақ қағаз жүзінде бар ғой деп. Осы мәселе қаншалықты сіздердің қадағалауда, бақылауда және биыл бұл мәселеде бір қосымша өзгерістер бар ма? Айта кетсеңіз. Енді мына балаларды әлеуметтік қолдау бұл мемлекеттің басым бағыттарының бірі. Оның ішінде мына президенттің сайлауалды бағдарламасына сәйкес бастауыш сыныптардың оқушылары 100% ыстық тамақпен қамтылу керек болатын. Бұл бастама біздің өңірімізде 2023 жылдың қаңтарынан бастап жүзеге асты. Яғни 1-4 сыныптарда оқитын 70 мың бала тегін ыстық тамақпен қамтылды. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 5.5 миллиард қаржы қаралды. Одан бөлек мына 5-11 сыныптарда білім алатын әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасының балаларына да, яғни 18 мың бала барлығын қосқанда бізде 88 мың бала қазір тегін ыстық тамақпен қамтылып отыр. Бұл мақсатта бір жылға 8.8 миллиард қаржы бөлінді. Яғни тамақтың сапасына келетін болсақ, мұның барлығы мынау Қазақ тағамтану академиясымен бірлесе отырып, арнайы мынау маусымдарға арналған менюлер, мәзірлермен жасақталады. Яғни жаз, күз, қыс, көктем деген сияқты оқушылардың организміне, олардың денсаулығының мықты болуына, өсіп жетуіне қажетті, яғни витаминдерден құралған тағамдар болады. Бұның барлығының сапасы мынау күнделікті мектептердің жанында осы тамақтың сапасын бағалайтын мониторингтік топ құрылған. Осы мониторинг топтың жіті бақылауында, бұдан бөлек мынау қала аудандық білім бөлімдері және облыстық білім басқармасы тарапынан, яғни ведомствоаралық комиссия жұмыс жасайды. Бұл тамақтың сапасы, уақытылы берілуі, оның мынау қалыпты жағдайда сақталуы, тоңазытқыштарға арнайы өзінің белгіленген қоймаларда болуы деген сияқты мәселелердің барлығы бұл басқарманың тұрақты бақылауында. Тамақтың сапасы. Алып қосар ойыңыз барса. Жалпы жаңағы әлеуметтік қолдау оқушыларды өте жақсы дүние, дегенмен
осы әлеуметтік қолдаудың да кері әсер жағы бар. Қандай? Мәселен кей? Мәселен ана мектепке жол акциясы өтеді. Сол кезде жаңағы Аманат партиясы бар. Тағы мектептерге болсын, оқушыны ата-анасы менен қоса шақырып алып, атын атап тұрып жаңағы сумкаларын беріп жатады. Және мектепте жаңағы 5-ші класстан 9-ші класқа дейін ба? Я 11-ші класқа дейін әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың оқушыларын тамақтандыру. Бұл балаға психологиялық тұрғыда әсер етеді. Сондықтан мен былай ойлаймын. Сумка белгілерін келеді ма, оны жалпақ жұртқа жарияламай, әлеуметтік желіге шығармай, ана ата-анасын шақырып, оқушыны шақырмай жасырын түрде берсін. Жақсылықты көрсетпей жаса дейсің. Иә, жақсылықты көрсетпей жаса, бір, екіншісі баланың психологиясына қатты әсер етеді. Өйткені менің де балаларым бар мектепте оқитын. Кейгезде бір-біріне айтып жат, анау тегін тамақ ішетін оқушы деп. Оның ертең өміріне әсер етпей ма? Сол жүргенде біліміне, психологиясына әсер етпей ма? Ертең ол бір мектепті бітіріп шығып тұлға болғаннан кейін қандай да бір әрекетке барғанда құрдастарының сен баяғыда тегін тамақ ішетін бір бешара едің ғой деген әңгімеге алып келмей ма? Сондықтан осы мәселені жоғарғы жақтан дұрыстап қарау керек сияқты. Басқа жағынан қолдау білдірсін керек болатын болса. Әлеуметтік қолдауды жалпы жариялай беруге мен өзім қарсымын. Сосын екіншіден тағы бір ұсынысым, кәсіпкерлерге айтар едім. Мен бізде жаңа 264-ті айтамыз ғой, біздің облыста бір мектеп мақтау керек болса, осы мектепті айтамыз. Бірақ енді ол барлық мектепке жаңағы Бекмырзаны бөліп бере алмаймыз. Оның өзін ел біледі, жаңағы әр кәсіпкерге барып, анандай кабинет ашайын деп едім, оқушыларға мынадай керек еді, әр нәрсені сырттан жинап теріп келіп жүрген оны білеміз. Енді оның басқа директорлерін бәріне оны талап ете алмаймыз. Ол міндетіне кірмейді. Сондықтан мен ауыл жердегі кәсіпкерлерге мынадай бір ұсыныс айтар едім. Сіздер мектепке барып оқушылар дамыту үшін не керек деген сұрақ қойса деп. Өйткені қазір көп мектептердің қасында жылыжайлар бар. Біздің қалада да бар. Бірақ талапқа сай жылыжай емес. Әйтеуір бірдеңе қылып мектеп директоры бар күшін салып істейді. Көктемнің жылы уақытында жемісін береді. Ол жазда күйдіріп алып жатыр кейбір мектептер, оны көріп жүрміз. Өйткені оны ашылу керек, тағы сондай жұмыстар бар. Сол сияқты кәсіпкерлер өздерінің аумағындағы мектеп оқушыларын дамыту үшін қаржы салу керек. Өйткені мемлекет қарамайтын кейбір нәрселер бар. Жаңағы айтқандай мастерскойлар, трактор жөндеу, тағы жаңағы ауыл шаруашылығы техникасын дамыту, қыз балаларға тігін саласы, тағы басқа саланы дамыту үшін осындай бір өздері кабинет ашса керек болатын болса, қазір бір әкемізді көрсетіп мақтануға бейіміз ғой. Білім саласы, мен былай ойлаймын, рұқсат беру керек. Мектептің ауласынан бір әкесіне бір аллея ашып қойсын, жаңағы бір мастерской ашсын, өзінің әкесінің атын беріп қойсын. Қазір біз сондай мақтануға құмармыз ғой. Сол мақтаншақтықты пайдалана отырып мастерской ашсын, сол ашқан адам ішінен бүткіл затты әкеліп қойсын, сол әрі қарай балалар содан жаңағы тәлім тәрбие алсын. Осындай бір мүмкіндіктер жасаса бір керемет болып кетер еді. Бұл енді жеке өзім ұсынысым ғой. Бұндай да ұсыныстар болып жатыр, Нұреке. Көресіз қой, басқарма басшысы, бөлім басшысы ретінде басқарма. Бірінші мәселе бойынша енді бізде әлеуметтік қолдау жағын, жариялықты енді әлеуметтік желіге неге шығарғанда біз жаңағыдай балдардың бетін жасырып солай оларға кері әсер етпеу мақсатында солай жариялаймыз. Сонымен қатар биылғы президенттің жаңағы жыл сайынғы дәстүрлі жолдауында да балаларға жасалатын қарсы зорлық зомбылықтар, оларды кемсітушілік, буллингке алып баратын мәселелердің барлығына тоқтау қою жөнінде айтты. Ол міндетті түрде жүзеге асатын болады. Сонымен қатар биылғы оқу жылында тәрбиенің тұжырымдамасы, бірыңғай тәжірибе тұжырымдамасы бұл мектептердің барлығына енгізілетін болады. Осының бастамасы ретінде біздің облыста тағы да өңірлердің ішінде алғаш рет тәрбие орталығы жұмысын бастады. Осы 1-ші қыркүйектен бастап осы жастардың арасындағы болып жатқан құқық бұзушылық, олардың кемсітушілігі, олардың ар намысына тию сияқты мәселелердің неден шығатынын нақты себебін зерттеп, алдағы уақытта осылардың келеңсіз жағдайлардың болдырмау мақсатында жұмыс жасайтын болады бұл орталық. Сонымен қатар енді жаңағы өзінің түлеп ұшқан мектебін ары қарай түлетуге атсалысатын түлектеріміз бар. Бұл мақсатты біз жылдағы мына ауылдық жерлерде көп болады, жаңағы 10 жылдық, 20 жылдық, 30 жылдық кездесуге келетін түлектер болады. Осы түлектерді біз сыр түлегі деген арнайы мектептен бөлім аштық, мына интернеттік ресурстық сайттарында. Осы мектепті бітірген
Қазіргі таңда жетістікке жетіп отқан түлектерді сол сайт арқылы біз жарнамалап отырамыз бұл айтқан кезде. Және ол кісілер өз мектебіне өздерінің демеушілік жағын көрсетіп, тағы да жағында жетіспей жатқан материалдық техникалық базасында, мына интерактивті тақталарында, мына кітапханаларды көркем әдебиетпен толықтыру жағынан да көптеп көмектерін көрсетіп отыр. Ал нақты бір жоба жүйе алдағы оқу жылында біз жүзеге асыратын боламыз. Тәрбие орталығы бірлесе отырып. Тамаша. Енді тәрбие деп жақсы айтып қалдық. Бірінші кезекте мектептің тәрбиесінде енді бірінші кезекте ата-ана болады, екінші кезекте мұғалім, жалпы үш тағандық дүние жасалынады ғой. Мына колледждер мәселесіне, яғни 9-шы сыныпты бітіріп студент атанғаннан кейін ол белгілі не психологиялық тұрғыдан да өзін студентпін деп санай бастайды бала. Бірақ әлі болса 18-ге әлі толмаған, кәмелет жасқа толмаған балдар ғой, әлі оқушы жасындағы. Осы тұрғыда колледждердің тәртіп тәрбие мәселесі қаншалықты қадағалауда? Және олармен арнайы бір жұмыстар, жүйелі кездесулер, түнгі мезгілде жүрмеу мәселесі мен колледжде оқимын деп талтаңдап кететіндер де бар ғой, расымен де мойындауымыз керек. Осы тұрғыда қандай жұмыстар жасалынайын деп жатыр? Енді биылғы жылы оқу жылындағы тағы бір жаңалықты айтқым келеді. Өйткені мына оқу ағарту министрлігінің 478 бұйрығына сәйкес биылғы жылы еліміз бойынша әр өңірден анау екі колледжден. Бұл жердегі мәселе анау мектептегі 10-шы және 11-ші сыныптардың оқушыларының жұмысшы құзыреттілігін алуы. Енді біз тәуелсіздік алғанға дейін сіздер оқыған мектепте бұрын мынау тігінші ағашшасы деген бір УПК болатын, оған бір арнайы сертификат берілетін. Енді осыны парламент депутаттары көтере отырып, биылғы жылдан бастап пилоттық жоба ретінде 2024-2025 жылда біздің Қызылорда облысы бойынша Қазалы агротехникалық және Жаңаорған агротехникалық колледжінде екі мамандық бойынша Қазалыда автокөлік жөндеу шебері, Жаңаорғанда мынау дәнекерлеу ісі бойынша. Бұл түске дейін мектеп мысалға 9-шы сыныптың баласы 10-шы сыныпқа барған 42-те кеше келген. Түске дейін мектеп қабырғасында оқиды, түстен кейін 4 сағат бойы колледждің базасында жұмысшы мамандығын оқиды. Бұл бітіріп шыққаннан кейін 2025 жылы бітіретін болса, аттестатпен бірге диплом алып шығады. Сол кезде мектеп бітірген кезде еңбек нарығына бірден араласып кетуге мүмкіндігі бар. Енді жаңа тәртіп мәселесіне келгенде, енді өзіңіз ойлаңыз, 9-шы сыныпты бітірген әлі кәмелет жасындағы толмаған біздің ұл қыздарымыз мектеп қабырғасынан шығып кәсіптік білім алуға колледжге келеді. Әрине, бірінші кезекте біз бірінші курста жалпы пәнді оқытамыз. Мектептегі 10-шы, 11-ші сыныптағы оқымаған, игермеген пәндерді біздің бірінші курста оқиды. Ал екінші курстан бастап ол өзінің таңдаған мамандығы бойынша арнайы пәндерді оқитын болады. Енді тәртіп мәселесі бәріміздің ойымызда. Әрбір білім беру ұйымының өзі бірінші кезекте 42-ке қабылдағаннан бастап, жаңа оқу жылынан бастап ішкі тәртіп ережесі бар. Барлық курстарға ата-аналарды жинап, ішкі тәртіп ережесімен таныстырады. Қалай киімнен бастап осы білім алуға байланысты. Әрине, ел болғаннан кейін, студент болғаннан кейін ауданның жаңағы ата-ана қасында емес, қалаға келіп жатқаннан кейін шамалы еркіндігі бар, қалаға келіп үйреніп кетуі, сіңісуі бар. Сосын қаланың өзінің жергілікті балалары бар деген сияқты. Әрине, жылда біз осы күздің уақытында, көктемнің уақытында балалардың арасындағы құқық бұзушылығы, топтық төбелес болып жатқанын білеміз. Бірақ оған сәйкес біздің құқық қорғау органдарымен арнайы бекітілген іс-шара бар. Жоспарға сәйкес міндетті түрде біздің осы кешкі уақытта арнайы реттеу жүргізу, осы бізге оқу жылының соңында 2-3 ай көлемінде білесіздер, 3 ай көлемінде осы түнгі уақыттағы рейдтер жұмыс жасады. Кәмелетке толмағанда міндетті түрде өзінің заңды өкілімен, ата-анасымен жүру міндетті. 11-ден кейін жүруге ешқандай құқық жоқ. Бұл негізгі оқу жылындағы басты мақсаттардың бірі тәртіпті қадағалау, тәртіпті болу. Тамаша. Өзіңіз өзіңізге жанар ханым, жаңа біз айтып өттік қой, буллинг мәселесі ол президенттің өзіндегі жолдауында айтып өтті, осы қатты басты назарға алыну керек деп. Бұған дейін де ол басты назарға алынған дүние және ол бойынша да жұмыстар жасалып келе жатыр. Осы тұрғыда сіздердің мектепте қазір қанша психолог жұмыс жасайды? Біздің мектепте қазір 2 психолог жұмыс жасауда. Ал инклюзивті жаңа айттық қой, орталығымызда ол жақта өзінің айналайын мамандандырған 2 психолог жұмыс жасап жатыр. Түсінікті. Негізі мектепте 2 психолог жұмыс жасайды. Енді буллинг мәселесін білесіз, қазіргі жастардың арасында бірінші таңып кеткен дүние ол енді мына смартфондар ғой. Бізде мына интернет желісі арқылы осы оқу жылы басталған кезде бірінші кезде осымен күресе бастаймыз барлығымыз. Жаңа телефонда не қарап отырсың, сабақтан басқа нәрсеге кірме деген секілді.
Осы тұрғыда психологтардың жұмыс жүйесі қалай жүзеге асып жатыр? Жалпы қалай анықтап жатсыздар осы буллингке ұшырап жатқан бала, болмаса біреуге сырттай болса да буллинг жасап жүрген мектептегі бір сотқар оқушылар болуы мүмкін. Осымен күрес қалай жүресіздерде? Мен бұл жерде айтып кеткім келеді. Бұл жерде барлығы айналып келгенде тәртіп тәрбиеге байланысты ғой. Ағамыз айтып кеткендей, мектеп басшымыз бізде біріншіден барлық бізде сыныптарда камера орнатылған. Ол арнайы екі басшылық орынбасарларда бақылау алынады. Сондықтан азанда бізде 7:30-да тәрбие заучымен жа мектеп психологы балдарды өздері ауыздан қабылдап алады. Балдардың көңіл күйіне, тасқабағына, бүкіл баланы сабақ басталғанға дейін ауызда өздері қабылдап алады. Сонымен қатар мектепте әртүрлі іс-шаралар бар, өздерінің психологиялық таратпалары бар, тесттері бар алынатын. Әрбір сыныпқа қойған жоспарлы түрде өздерінің жоспарлары бойынша жұмыс атқаруына байланысты жұмыстар жасалады. Енді психолог мәселесін қозғап кеттік, бір ауыз айта кетейік, Нұреке, онда ата-аналар көріп отқан болса, құлақтар болсын. Жалпы барлық мектептер психолог мамандармен қамтамасыз етілген бізде, бірақ кей мектептерде бір психологтан бар. Бұл жақтан екі психолог, қосымша тағы екі, төрт психолог енді бір мектепте жұмыс жасады. Түсінікті, жақсы. Кейбір мектептерде оқушы саны көп, және кейбір мектептер білеміз, үш ауысымдық оқып жатқан, бірақ ол жерде бір психолог, ол жеткілікті ме сонша балаға? Алдағы уақытта әлде олардың да санын арттыру жоспарда бар ма осы біздің білім басқармасында? 2020-2022 жылдарға арналған инклюзивті дамытудың жол картасы өңірде жүзеге асты. Осы жол картаның аясында біздегі барлық мектептер, балабақшалар 100% педагог-психолог штатымен толық қамтамасыз етілді. Жаңағы айтып өткендей, оқушы саны көп мектептерде бізде 2-3 психолог штаты берілген. Яғни 500 оқушыға бір психолог штатында негізінде бөлінісі. Солай қалыптасады. 500 бала бір психолог. Енді ол қазіргі таңда бұл мәселе де министрлік тарапынан қаралып жатыр. Алдағы уақытта осы психологтардың да жаңағы жұмыс ауқымдылығын, оларға түсетін жүктеменің көптігін ескере отырып, олардың да санын арттыру және мынау еңбек ақысына үстеме ақы қосу мәселесі қазіргі таңда министрлік тарапынан қозғау болып жатыр. Және бұл алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі. Яғни бұны жасырмай айтуымыз керек. Мектеп психологтарына түсетін жүктемесі қазіргі таңда көп. Өйткені бұны ішіне айтып отырмын, біз білеміз арнайы жасырын тесттер, яғни жасырын сұрақ жауап анкеталар толтырады сауалнама оқушылар. Енді 100 оқушының қанша пайызы, қанша оқушысы шынайы оған жауап берді, ол екінші сұрақ. Яғни ол жерде кейбір сұрақтарға өтірік белгілей салу, өтірік жауап бере салу мүмкін. Ал осы тұста психологтың негізгі жұмысы ол сауалнамадан да бөлек адамның мына беткі дидарына, жүріс тұрысына қарап анықтау ғой. Осы мақсатта бір психолог 500 балаға негізі расымен де аздық етеді, былай қарап отырсам. Ол жерде кемінде бір 5 психолог жүру керек деп ойлаймын. 100-ге бірден санағанда 5 психолог жүрсе, оның өзі жұмыстың жүйелі дамуына әсер етеді деген ойдамын. Енді мен осы оқушының өзіне сұрап көрейінші. Кәусар, психологтармен танисың ғой, мектептің психологына? Кім аттарын айтшы, кімдер? Біздегі жалпы психолог апайлар, көптеген апайлар бар. Салтанат апайды білемін өзім. Жалпы Салтанат апай бізде көптеген сіздермен жұмыс жасайды. Иә, сауалнамалар алған болатын. Оны біз анонимдық сұрақтар деп те ойын түрінде айтамыз. Анонимдік сұрақтарға сен өзің шынайы жауап бердің ба? Өз басыңа. Иә, шынайы жауап бердім, себебі біз ол кезде бөлек отырғызады әркімді. Бізде көптеген кабинеттер бар. Осылай жабдықталған. Сол кезде біз сол кабинетке барып, өзіміздің анонимді сұрақтарымызды сол жерде толтырып, сауалнамаларымыз апайға бөлек-бөлек әркім келіп өткізеді. Және де бағана Гүлжанар апай айтып өткендей, бізді кіре берсен осы оқу тәртіп завучымен психологтар күтіп алады. Күтіп алады. Қандай әңгіме айтасыз күтіп алған кезіндерге? Жалпы көңіл күйімізді сұрайды. Формаға назар аударамыз. Сосын көңіл күйімізді сұрайды. Жалпы қалай келгенімізді. Және де кейбір балалар болады ғой, осы ұйқысын аша алмай келеді. Сол кездерде сол кісілерге де көмектеседі, өз көмегін тигізеді деп айтсам болады. Яғни өз жұмысын жақсы атқарып жатыр. Тамаша. Жалпы бүгін уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Расымен де біздің өңіріміз тұран тұрпатты өңір деп айтамыз ғой, жалпы тарихтың тасын дүрсің, әр тасының төңірегінен үлкен тарих шығатын өңіріміз. Біздің өңірден талай ғалымдар да, профессорлар да, мықты атақты ақын да, мықты ел басқарған әкім де шығып жатқан өңіріміз. Оның барлығы осы өңірдің бірінші кезектегі білім саласының бір жолға қойылып, сол білім саласының мықтылығының арқасы деп ойлаймыз және оған мақтанамыз. Алдағы уақытта да осы білім саласында қажырлы еңбектеріңізге сәттілік тілеймін және алдағы уақытта осындай мықтылардың жалғасы табылып, мықты мамандар алдағы уақытта мықты қажырлы елімізді танытатын азаматтар шыға берсін деп тілейміз.
жаңа оқу жылы басталды. Алдағы 9 ай қателеспесем оқу уақытында жақсы жұмыс атқарылсын, бірге жұмыс жасайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегіміз келеді. Құрметті телекөрермен, хабарымыз дәл осы жерден түйіндейміз. Жалпы алдағы оқу жылына бізді көріп отырған оқушыларға сәттілік тілейміз, ата-аналарға сабыр тілейміз. Аман сау болыңыздар.